қайырымдылық қоры емге жиналған ақшаны жымқырды. Ильястың денсаулығында қандай зақым бар? Комаға түсті, содан кейін олаған эпилепсия деген диагноз қойылды. Қайырымдылық қордың директоры сізге кім болып келеді? Мен оған жиені болып келем, екінші апасының қызымын. Қанша ақша жиналады? 4 миллион жарым жиналды, 4 күнде. Бас аяғы? 11 миллион 11 күнде жиналды. 11 күнде 11 миллион ақша жиналды. Көрсетілген емнің жалпы сомасы 142269 лира. Теңгемен шаққанда ол 1 миллион 938699 теңгені құрайды. Ар жағындағы 9 миллион қайда? Ну, енді Бибігүл айтпай тұр. Қазір Бибігүл әпкеңіз қайда? Түрмеде. Керемет бір алаяқтық істеді деп мен оған сенбеймін. Оны мен ана ретінде айтамын. Істі болып жатқан қызыңыз медициналық қандай да бір білімі бар ма? Жоқ. Ел қанша ақша жинап берді сіздерге? 16,5 миллион. Қанша ақша өзіңіз қостыңыз? 5 миллион 500. Ол ақшаны кімге бердіңіз? Ол ақшаны перевела на счет фонда. Қазір ол ақшада жоқ? Жоқ. Халықтың ақшасы да жоқ? Жоқ. Мәссаған. Бас аяғы 20 миллионнан астам болып тұр ғой. Көреміз. Бүгін 19:00-де.